Егер Аллах тағаланың бізге берген нығметтері жайында ойласақ, көп, Аллахқа шүкірлік етуге алып келеді. Аллахты тануға алып келеді. Өйткені жалпы есі бар адам өзіңе жақсылық істеген екен, біреуге жақсылық істеген келеді. Екі кісі отыр дейді. Екеуі бір-біріне жақын, бір-бірін сыйлайтын кісі, бір-біріне бауыр кісі. Ол әкесі мен баласы дейді. Баласы бар, сонда әкесі баласын айтады дейді. Балам, осы сені қарап отырсам, сен елге жақсылық істеген келеді. Елдердің көңіліне шыққың келеді. Постоянно адамдарға жақсылық істейсің, біреу қиналса көмектесесің, досың жағдайын сұрайсың, ауырса. Сол дейді, сен істеген адамдар жақсылық қайтара ма? Соның уақытын бөліңе, сен барып денсаулығын сұрадың, ол сен денсаулығын сұрай ма? Біреуге қарыз бердің, соған қарыз бере ма дейді. Иә, береді дейді. Бермей қалса ше, ондай ақымақ адам ғой, мүмкін емес дейді. Бас дейтін адам жақсылыққа жақсылық, сыйға сый жасайды әке. Мен ондай жындыны көрген жоқпын дейді. Егер шынымен сен барып біреудің жағдайын сұрап едің, сен алған кезде менсінбей кетті. Сен біреуге қарыз бердің, сен қарыз бермей кетті. Сен қонаққа шақырсаң, сен қонаққа шақырмайды. Сен көмектессең, саған көмектеспейді. Сен оны мақтасаң, сен жамандайтын. Адам болса дейді, ол адам емес қой, ит қой дейді. Ол хайуан ғой дейді. Бірақ Аллаға шүкір, менің достарым бәрі жақсы дейді. Әке айтады, сондай бір адам бар дейді. Қойыңыз әке, ондай адам жоқ дейді. Кім ол дейді, айтыңызшы дейді. Ол сенсің депті. Әке айтып жатсыз депті. Қойыңызшы әке, неге өйтіп айтасыз депті. Сен өзің айтып жатсың. Біреуге жақсылық істесем, ол адам ақыл болса қайтарады, ақыл жоқ болса қайтармайды. Ол ит. Иттік істеген болады. Ал Құдайдың саған сонша жақсылық бергенге сенің жақсылығың кән, намазың қайда дейді. Оразаң кән сен. Сен қарыз берген үшін оған қарызын беріп жүрсің. Қонаққа шақырған үшін қонаққа шақырып жүрсің. Сыйға сый, сыраға бал деп жүрсің. Сенің намазың жоқ. Құдай тағаланың Құдайдың саған берген нығметін есептесең, санына жете алмайсың дейді. Және біліңіздер, адамдардың көбісі бақытты болғысы келеді, бірақ Аллах тағаламен қарым қатынасын түземеген адам еш уақытта бақытты болмайды. Бұған ешбір күдіктеріңіз болмасын. Бүкіл дүниенің алтынын басына үйіп қойса да, алтын төсекте жатып, күміс табақтан ас ішеді. Ол бақытты болмайды. Өйткені Аллах тағала айтқан, иннаху адхака ва абка, күлдіретін де, жылататын да ол Аллах тағала дейді. Аллахтың қалауынсыз бақытты болу мүмкін емес. Сол үшін әр қашанда адамдар өзі менен Аллахтың арасында қарым-қатынас түзеу керек. Жетер Алладан үкім алдағы, пенденің өлмеу бүкіл арманы, айтып келмейтін ажал